Алматыда Аманат Мюзик атты бірінші халықаралық фестиваль өтті. Оған 5 жас және 25 жас аралығындағы дәстүрлі өнер шеберлері қатысты. Олардың арасында Венгрия, Түркия, Монголия, Қырғызстаннан келген қатысушылар да бар. 130-дан астам орындаушы халық музыкасы, халық аспаптары, халықтық ансамбльдер және эстрадалық вокал номинациялары бойынша бақ сынады. Фестиваль аясында Алатауды жаңғыртқан домбыра мен қомызым атты қазақ-қырғыз елінің дәстүрлі өнерпаздарының кеші ұйымдастырылды. Дәстүрлі өнер әсіресе жастарды тәрбиелеу біздің мақсатымыз, міндетіміз, бұл біздің парызымыз. Атының өзі айтып тұрғандай аманат дейтін, бұл біздің бабалардың қалдырған аманаты. Біз өзімізден кейінгілерге көпір болып, соны жалғастыру керекпіз.